Сәлем достар, Қазақстан тарихынан ұбт-ның жаңа форматын талдайтын боламыз. Сіздер менің каналыма жазылып, лайк басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Олай болса кеттік. Бірінші сұрақ: 1841 жылы Жәңгір ханның бастамасымен ашылған мектеп әскери училище 1813 жылы Орынборда ашылды. Осы училище 1837 жылы Сібір кадет корпусы деп, 1844 жылы Неплюев кадет корпусы деп қайта құрылды. Медресе деген мешіттердің жанындағы оқу орындары, жадиттік деген 19 ғасырда құрылған ағарту саласындағы қозғалыс, Жәңгір ханның бастамасымен ашылған мектеп зайырлы мектеп. Екінші сұрақ: Қазақстан халқының бірлігін нығайтуға бағытталған ірі қоғамдық ұйым 1995 жылы 1 наурызда ашылған Қазақ халқы ассамблеясы. Үшінші сұрақ: 15-16 ғасырларда жазылған Жамиғат ат-Тауарих шығармасының авторы. Мұхаммед Қайдар Дулати, бұл тарихи Рашидидің авторы. Осман Қоқистанидің шығармасы тарихи Әбілқайыр Хани. Қадырғали Жалайырдікі Жамиғат ат-Тауарих. Қадырғали Жалайырдың осы шығармасы түрік тіліндегі ең алғашқы шығарма болып есептелінеді. Әбілғазы Баһадүрдің шығармасы түрік шежіресі деп аталынады. Төртінші сұрақ: келешек күннің болашағын білуде тарих анық құрал болады деп көрсеткен алаш қозғалысының көсемі Әлихан Бөкейханов. 17 ғасырдың соңы мен 18 ғасырдың басында жасалған заңдар жинағы. Жасақ деген бұл Шыңғыс хан империясының заңы, жеті жарғы Тәуке ханның шығарған заңы. Тәуке хан осы 17 ғасырдың соңы мен 18 ғасырдың басында хан болды. Жауабы жеті жарғы. Есім ханның ескі жолы ол Есім хан тұсындағы заң. Алтыншы сұрақ: біздің заманымыздан бұрынғы 1000 жылдықтың соңында Жетісу, Тарбағатай және Тянь-Шань аумағында құрылған мемлекет бұл Үйсін мемлекеті. Ақназар ханнан кейін Бұқара ханның қолдауымен хан сайланған Шығай сұлтан. Шығай сұлтан 1580 және 1582 жылдары хан болды. Одан кейін оның баласы Тәуекел 1582-1598 жылдары хан болды. Ал бұрындық сұлтан болатын болса, ол Керей ханның баласы 1473-1511 жылдары хан болды. Одан кейін Жәнібек сұлтанның баласы Қасым 1511 және 1518 жылдары хан болды. Сегізінші сұрақ: Қарақытайлар мемлекетінің Жетісудағы саяси ықпалының күрт өзгеруіне себеп болған оқиға бұл күшіліктің Жетісуға келуі. 18 ғасырда Ресей мемлекеті қазақ жерлерін отарлау үшін ерекше мән берген оқиғасы бұл әскери бекіністер салу болды. Кіші жүз бұл кезде Ресейге бағынған болатын. Сондықтан отарлауды тездету үшін шекара бойына бекіністер сала бастады. Бұл бекіністер 1735 жылы Ор өзені бойындағы Ор бекінісі салуынан басталып кетті. Азия мен Европаның арасында жошы ұлысында құрылған мемлекет бұл Алтын Орда. Ал Құлағу мемлекеті деген бұл Шыңғыс ханның Төле деген баласының немересі Құлағудың негізін қалаған мемлекеті. Ол таяу шығыс пен орта шығыста өмір сүрді. Бірінші мәтін Қазақстандағы индустрияландыру кесте түрінде берілген. Бұнда Қазақстандағы индустрияландырудың себептері, келеңсіз жақтары, нәтижелері мен қиындықтары көрсетілген. Сондай-ақ мәтін түрінде де берілген. Мәтінді жақсылап оқып алыңыздар, видеоны тоқтатып қойып, содан кейін талдауға көшеміз. Мәтін бойынша индустрияландыру жылдары салынған темір жолды анықтаңыз дейді. Мәтінде тұр: Алматыдан Семейге дейінгі Түркістан Сібір темір жолының құрылысы деп. Жауабы Түрксиб. Мәтін бойынша ВКПБ-ның 14 съезінде қабылданған шешімді анықтаңыз. Индустрияландыру. Сызбаны пайдаланып индустрияландырудың қиындықтарына жатпайтын белгілерді анықтаңыз. Табиғи ресурстардың тапшылығы. Бұны өздеріңіз тапты деп ойлаймын. Мәтіндегі берілген сызба бойынша Қазақстандағы индустрияландырудың келеңсіз жағын анықтаңыз. Кәсіби мамандар басқа аймақтардан келді. Бесінші сұрақ: мәтінді және тарихи білімдерді пайдаланып дұрыс дәйектерді анықтаңыз. Ұлы Отан соғыс жылдарында Қазақстан КСР-ның ірі шикізат орталығы болды. Дұрыс. Ұлы Отан соғыс жылдарында Қазақстанда индустрияландыру басталды. Дұрыс емес. Жезқазған ауданындағы мыс кен орындарына жас инженер-геолог Сәтбаев барлау жүргізді. Дұрыс. Төртінші: индустрияландыруды бастау туралы шешім 26 жылы ВКПБ-ның 15 съезінде қабылданды. Дұрыс емес. Сонда дұрыс жауап 1 мен 3. Екінші мәтін: көне түркілер, түркеш қарлықтар заманындағы сәулет ескерткіштері туралы. Мәтінді оқып шығамыз, түсінеміз, содан кейін сұрақтарға жауап береміз.
Бірінші сұрақ: мәнмәтін бойынша теңге шығарылған Жетісудағы ортағасырлық қала? Жауабы: Суяб. Мәнмәтін бойынша Будда храмы табылған Суяб қаласы орналасқан аймақты анықтаңыз. Бұл Жетісу аймағы. Үшінші сұрақ: мәнмәтін бойынша қазба жұмыстары кезінде Будда храмдарының орындары табылған қалалар Суяб пен Науакент. 6-8 ғасырларға жататын Қаратау баурайындағы қала Баладыж. Мәнмәтін бойынша Ақыртас ғимараты орналасқан облыс бұл Жамбыл облысы. Достар, ұбт-дан жаңа форматта 10 сұрақпен 2 контекстті талдадық. Сіздер менің каналыма жазылып, лайк басып, тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Мен сіздерге жаңа форматта тағы да бірнеше контент түсіретін боламын.